Президенттік жастар кадрлық резервінің мақсаты әр саладағы білікті, білімді жастарды ынталандырып, болашақ көшбасшылар буынын қалыптастыру. Бірнеше кезеңдерден тұратын сынақтан сүрінбей өтіп, кадрлық резервке кірген Әлібек Ыдырысұлы жақында ғана Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде биомедицина ғылыми зерттеу орталығының директоры қызметіне кірісті. Елімізде биомедицина саласын дамыту өзекті мәселе. Осыған байланысты оқу орнында биомедицина мамандығы ашылған. Қазір мұнда 100-ге жуық студент білім алуда. Олар биомедицина ғылыми зерттеу орталығында гормондық тексерулер, иммунологиялық тесттер жасап, табиғи өнімдерден алынған препараттардың улылығын, иммундық әсерін сынап көру арқылы қандай ауруға тиімділігі бар екен анықтаумен айналысады. Орталықтың қазір кезде біз жалпы жол картасын жасап жатырмыз. Және жоспарларын жасап жатырмыз. Зертханаларымыз бар, университеттің қабырғасында тұрған. Болашақта хрономедицина, биомассаж, сосын фитотерапия, медициналық биофизика осындай салалармен айналысады. Сұранысқа ие мамандық ретінде бұл болашақта еліміздің осы биомедицина саласының дамуына үлкен бір күш алып келеді деп ойлап отырмыз.